сәлеметсіз бе, құрметті студенттер. Бұл пәннің аты мемлекеттік және жергілікті басқару. Мен аты жөнім Асайын Асхат Жоламанұлы. Мемлекеттік жергілікті басқару бұл тиісті аумақта мемлекеттік саясатты жүргізу, оны дамыту мақсатында заң актілерінде белгіленген құзырет шегінде жергілікті өкілді және атқарушы органды жүзеге асыратын, сондай ақ тиісті аумақтағы істің жай күйімен жауапты болып табылатын қызмет. Жергілікті мемлекеттік басқару мемлекеттік басқарудың құрамдас бір бөлігі болып табылады және республика үшін біртұтас мемлекеттік қызмет принциптерін басшылық алады. Демек, жергілікті мемлекеттік басқару мемлекеттің биліктің туындысы, мемлекеттігінің ерекше бөлшегі болып табылады және белгілі бір дербестігіне ие болады. Заңнамада жергілікті мемлекеттік басқаруды тиісті аумақтағы жергілікті өкілді және атқарушы органдардың жүзеге асыратын бекітілген және олар үшін негізгі талаптар мен шектеулер белгіленген, яғни жергілікті мемлекеттік басқару органдары өз қызметін: бірінші, жалпы мемлекеттік және сыртқы ішкі саясатқа, қаржы және инвестициялық саясатқа сәйкес келмейтін шешімдерін қабылдауына жол бермейді; екіншісі, ұлттық қауіпсіздік қамтамасыз етуде қазақстан республикасының мүдделерін сақтауға; үшіншісі, қызметтік қоғамдық маңызы бар салалардың белгіленген жалпы мемлекеттік стандарттарды ұстануға; төртіншісі, азаматтардың құқықтары мен заңды мүдделерін сақтауды қамтамасыз етуге міндетті; оларға қазақстан республикасы шегінде бірыңғай еңбек рыногын, капиталды, қаржыны қалыптастыруға, тауарлар мен қызмет көрсетуді еркін алмасуға кедергі келтіретін шешім қабылдауға тыйым салынады; олардың қабылдайтын аумақты дамыту жоспарлары қазақстан республикасының стратегиялық даму жоспарына сәйкес келуге тиіс. Жергілікті өкілді органдар, мәслихаттар тиісті әкімшілік аумақтың бөліністігі халықтың еркін білдіреді және жалпы мемлекеттік мүдделерді ескере отырып, оны іске асыруға қажетті шараларды белгілейді, олардың жүзеге асырылуын бақылайды. Мәслихаттарда жалпыға бірдей тең төтес сайлау құқығы негізінде жасырын дауыс беру арқылы тиісінше облыстың, республика маңызы бар қаланың, Астананың немесе ауданның, облыстық маңызы бар қаланың халқы 5 жылға мерзімге сайлайды. Қазақстан республикасы 20 жасқа толған азамат мәслихат депутаты болып сайлана алады. Республикалық азаматта бір мәслихатқа ғана депутат бола алады. Мәслихат депутаттарының заңмен және мәслихаттар үшін әртүрлі белгіленген. Мысалы, облыстық мәслихатта, Астана және Алматы қалалық мәслихаттарында 50-ге дейін, қалалық мәслихаттан 30-ға дейін, аудандық мәслихат 25-ке дейін депутаттар санын аталған шектерді орталық сайлау комиссиясы белгілейді. Қазақстан республикасының орталық сайлау комиссиясы белгіленген 10 депутаттың жалпы санына кемінде 4-тен 3 сайланған жағдайда мәслихат заңды болып есептеледі. Мәслихаттың өкілеттің бірінші сессиясы ашылған кезде басталады және жаңадан сайланған мәслихаттың бірінші сессиясының жұмысы басталған аяқталады. Әкімшілік аумақтың бөлініс қайта ұйымдастырылған, біріккен қосылған, қайта құрылған, бөлініп шығарылған немесе бөлінген жағдайда жаңадан сайланған мәслихат сессиясының жұмысы басталғанға дейін мәслихат депутаттары өз өкілеттігін сақтайды және құрамына өз сайлаушыларының басым бөлігі кірген қайта ұйымдастырылған мәслихаттардың депутаттары болып табылады. Жоғары аталғандай мәслихаттар жергілікті маңызы бар істерді шешеді және олардың жан күйін үшін жауапты болып табылады. Оның құзыреті біршама кең болып келеді. Нақты конституциялық өкілеттіктерін қарастырсақ, оларға мыналар жатады: біріншісі, аумақты дамыту жоспарларын, экономикалық және әлеуметтік бағдарламаларын, жергілікті бюджет және олардың атқару туралы есептерді бекіту; екіншісі, өздерінің қарауын жатқызатын жергілікті әкімшілік аумақтың құрылыс мәселелерін шешу; үшіншісі, заңды мәслихат құзыретін жатқызылған мәселелер бойынша жергілікті атқарушы органдар басшыларының есептерін қарау; төртіншісі, мәслихаттың тұрақты комиссиясы және өзге де жұмыс органдарын құру, олардың қызмет туралы есептерді тыңдау, мәслихат жұмысын ұйымдастыруға байланысты өзге де мәселелерді шешу; бесіншісі, республика заңдарына сәйкес азаматтардың құқықтары мен заңды мүдделерін қамтамасыз ету жөніндегі өз өкілеттерін жүзеге асырады;
мәслихаттан өкіліктің ішінде осы аталғандармен бітпейді. Олардың толық көлемі жергілікті мемлекеттік басқару туралы заңда реттелген. Мәслихат өзі өкілетті сессияларына тұрақты комиссиялар мен өзге де органдар мәслихаттың қызметінің негізгі ұйымдық құқықтық нысаны болып табылады. Мәслихат сессиясы екі түрі болады. Біріншісі кезекті сессия, екіншісі кезектен тыс сессия. Мәслихаттың кезекті сессиясында жылына 4 рет шақырылады және оның мәслихат сессиясының төрағасы жүргізеді. Мәслихаттың кезекті тыс сессиясын осы мәслихаттың сайланған депутаттар санының кемінде 1/3-нен, сондай ақ әкімнің ұсынысы бойынша мәслихат сессиясының төрағасы шақырады және жүргізеді. Кезектен тыс сессия оны шақыруға негізгі мәселелер қарастырады. Мәслихат тексеру комиссиясы жергілікті бюджеттің атқарылуын бақылау үшін мәслихат мүшелері мерзімін құрылады. Тексерулер мәслихаттың тексеру комиссиясының не мәслихат хатшысының шешімімен мәслихат сайланған депутат санын кемінде 1/3 талап ету бойынша қазақстан республикасының заңдарына белгіленген өзге де жайларда жүргізілуге мүмкін. Мәслихат хатшысының мәслихат тұрақты комиссияларының болуға құқығы жоқ. Бұл болмаған кезде оның өкілетті мәслихат сессиясы төрағасының шешімі бойынша мәслихат тұрақты комиссия бірінің төрағасы немесе мәслихат уақытша жүзеге асырады. Мәслихат өкілетті мұндай жағдайда мерзімінен бұрын тоқтатылады. Қазақстан Республикасы конституция заңдарының сот тәртібін заңсыз деп танылған шешімді қабылдау түрінесі бірнеше екіде одан көп бұзса. Егер жаңадан сайланған мәслихат бірінші сессиясын ашылған күннен бастап 30 күн өткенше өз құрылымына белгіленсе және тиісті органдарын құрмаса, тиісті әкімшілік аумақтың бөлінісі қайта ұйымдастырылған немесе таратылса, жергілікті мемлекеттік басқаруды жүзеге асыратын келесі орган жергілікті атқарушы органдар. Жергілікті мемлекеттік басқару туралы заңға сәйкес жергілікті атқарушы орган облыстық республикалық маңызы бар қаланың, астананың, ауданның, облыстық маңызы бар қаланың әкімі басқаратын өз құзыретінде шегіне тиісті аумақты жергілікті мемлекеттік басқаруды жүзеге асыратын алқалы атқарушы орган. Жергілікті атқарушы орган Қазақстан республикасының атқарушы органдарының бірыңғай жүйесіне кіреді. Тиісті аумақтың мүддесі және даму қажеттілігін ұштаса отырып атқарушы биліктің жалпы мемлекеттік саясатын жүргізуді қамтамасыз етеді. Конституцияға сәйкес жергілікті атқарушы органдардың қарауына бұлар жатады. Бірінші, аумақты дамыту жоспарларын, экономикалық және әлеуметтік бағдарламаларын, жергілікті бюджетті әзірлеу және олардың атқарылуын қамтамасыз етеді. Екіншісі, коммуналдық меншік басқару. Үшінші, жергілікті атқарушы органдардың басшыларының қызметіне тағайындау және қызметін босату. Жергілікті атқарушы органдар жұмысын ұйымдастыруға байланысты өзге де мәселелерді шешу. Төртіншісі, жергілікті мемлекеттік басқару мүддесіне сай республика заңдары мен жергілікті атқарушы органдарға жүктелетін өзге де өкілеттерді жүзеге асыру. Республикадағы маңызы бар қаладағы, астанадағы аудандық маңызы бар қалалық, кенттік, ауылдық әкімдіктер құрылмайды. Мәслихаттар өз құзыретіндегі мәселелер бойынша шешімдер ал әкімдер тиісті әкімшілік аумақтың бөлінісін алмағанда орындалуға міндетті шешімдер мен өкімдер қабылдайды. Әкімдердің шешімдері мен өкімдерінің күшін тиісінше қазақстан республикасы президенті үкіметі не жоғарғы тұрған әкім жоюы мүмкін, сондай ақ олардың күш сот тәртібін жоюы мүмкін. Осымен біздің дәрісіміз аяқталды. Тыңдаған үшін рахмет.